Украина мен Ресей арасында бір-біріне дрон ату мәселесі қазір қатты қайтадан жаңа деңгейге көтерілді. Украина стратегиялық тұрғыдан рекордтық деңгейде өз шекарасынан 1700-1800 шақырымда Ресейдің түпкі, яғни Урал өңірінде орналасқан Екатеринбург және Челябинск деген аудандарына дейін жетті, қалаларына дейін жетті. Тұрғын үй зақымданғаны туралы ақпарат бар, бірақ адам шығыны жоқ. Керісінше Ресей тарапында Украинаны дронмен атқылауда. Соңғы тәулікте 4 адамның қаза болғаны туралы ақпарат бар. Негізі 4 адам дейді, одан кейін әрине 7-8 адамға дейін қаза болғандардың саны өсіп артуы мүмкін, өйткені үйінді астынан қазба жұмыстары әрі қарай жүруде. Яғни қазір соғыстың, екі ел арасындағы соғыстың жүрегі дрон деп айтсақ болады. Бірақ бейбіт адамдардың қайтыс болған Украина тарапынан көптеп тіркеледі. Өйткені бәрібір де Ресейге Украинаның дрондары көбінесе білесіздер тұрғын үй емес, жаңағы Ресейдің экономикалық әлеуетін барынша соғысты әрі қарай жалғастыруға мүмкіндігін түсіретін мұнай порттары, мұнай өңдеу зауыттары, жаңағы чип өндіретін зауыттарды, өнеркәсіптерді, стратегиялық қаруларды сақтайтын әуе ұшақтарды көбінесе осы, мысалы, паутина деген, өрмекші деген үлкен операцияның болғанын білесіздер. Жалпы мүмкіндігінше Ресейдің қаржылық әлеуетін төмен түсіруге бағытталған дрондар атысы әрі қарай да жалғасуда. Сонымен қатар білесіздер, Украинаның президенті Зеленский Кипрде жүрген болатын. Кипр таяу шығысқа жақын мемлекет, сондықтан Европаның лидерлері Урсула фон дер Ляйен деген бар. Ең басты Евродақтың мықты әйел ханымы Украинаны өте қатты қолдайды. 90 миллиард евро көлемінде көмектің әнемене Украинаға берілетін туралы ақпарат айтылды. Өйткені оның алдында Венгрия тарапынан, Орбанның тарапынан 90 миллиард евро көлемінде Украинаға берілетін қаржыны мүмкіндігінше тоқтатуға атсалысқан еді. Бірақ Орбан ауысқаннан кейін жаңа мадияры Украинаға қаржы беруге келіскен сияқты. Өйткені Евродақтың 27 елі бірдей келіспеген жағдайда әрине көмек толығымен берілмейді. Бірақ енді қызықты қараңыз, қазір Зеленский Европамен көбінесе емес, осы Сауд Арабиясына жаққа, көбінесе жаңағы Сирия мен Қатар жақты кезіп жүрген жайы бар. Өйткені әрине Европа мүмкіндігінше көмектеседі, бірақ Европаның өзінің шығыны өте көп, өзінің мигранттары өте көп. Мен сіздерге айтқан болатын, мысалы 2070 жылдары мысалы көбінесе мигранттар мұсылман халықтар 20-25 миллионға мұсылмандардың саны осы Европада 20-25 миллионға жетуі әбден мүмкін. Және соңғы уақытта Евродақ мигранттарды, заңсыз құжаты жоқ мигранттарды еліне қайтару бойынша заң құжатын қабылданды. Сондықтан қазір босып жүрген, қолында жұмысы жоқ және сол жұмысқа тұру үшін қағазы жоқ барлық мигранттарды еліне қайтаратын болады. Тіпті Германияның Мерц дегені тікелей жалынғандай болып Зеленскийге қарата біздің елде, біздің жерде жүрген Украинаның азаматтарын өзіңнің еліңе қайтар деген жаңағы өтініші тағы бар. Яғни соғыс ең ғана басталған кезде Украинадан 8-9 миллион адам Европаға қарай қашқан туралы мәлімет бар. Ол мәліметтің Біріккен ұлттар ұйымы растайды. Европаның әр елінде тікелей нақты жаңағы сандары бар. Өйткені Еврода оларды қабылдаған ел ретінде әрине барлығына құжат берді. Соның ішінде мен де бармын. Қазақстанның төл құжаты болса да Украинада тұрған, Украинада 5 жыл бойы тұрған, соғыстың зардабын көрген азамат ретінде шетелге Европаға шығуға бізге де мүмкіндік туды. Сондай адамдар өте көп. Енді біз сияқты әйел адамдар, баласы бар адамдардың жөні бір бөлек, бірақ қолына қару алып елін қорғау тиіс деп саналатын әскери санаттағы азаматтардың сыртта жүрген көрген кезде менің де жаным ашитын Украинаға. Өйткені соқталдай азаматтар қашып-пышып осы елде жүргені тағы бар.
барлығы мықты, барлығы көз батыр деп ойласаңыздар қателесесіздер. Украинада да әйел киімін киіп, мүмкіндігінше соғыстан қашып, жаңағы кеденнен өтуге тырысып, балтық жерлерден, шекара қойылмаған жерлерден өтуге тырысып, неше түрлі функцияларды атқарып, қалай да болса Украинадан қашып пысып жүрген азаматтар өте көп. Бейресми ақпарат бойынша әлі күнге дейін күніне 100-ге жуық Украин азаматтары мүмкіндігінше елінен қашып құтылуға тырысады. Сондықтан да бәрі мықты деп айтуға келмес, бірақ басым бөлігі әрине қазір басқыншылық сәтте жаудың қолына өзінің жерін бергісі келмейді. Сондықтан үлкен кезек болды соғыста обасында. Барлығы өз жерін қорғағысы келді. Әйел адамдар да өте көп, олардың саны да күннен күнге өсіп жатыр. Бастапқыда 40 мың әйелдің әскерде жүрген туралы ақпарат айтылған, қазір одан да көп. Тіпті соңғы кездері Украина тарапы Израиль сияқты әйел адамдарды да соғысқа тарту, алғашқы әскери дайындықтан өту мәселесін қазір қолға алатын сияқты. Өйткені елін, жерін қорғауға әйел де бірге қатарда тұруы тиіс деген мәселе көтеріліп жүр қоғамда. Сондықтан да бәрін енді анықтап отырамыз. Енді қазір Зеленскийдің Сауд Арабиясында жүргенінің тағы бір пайдасы ол мүмкіндігінше қазір Ресей тарапынан да 195, Украина тарапынан да 195 тұтқын алмасу процесі өтті. Сондықтан да ол тұтқын алмасу процесіне Біріккен Араб Әмірліктерінің тигізген пайдасы өте зор. Екі елге де делдал болатын жағдайы бар. Ел Ресеймен де дос, Украинамен де дос. Сондықтан екеуінің тілін табыстыру үшін әрине Сауд Арабиясының бұл жерде көмегі өте үлкен. Соны Зеленский жақсы біледі. Соңғы уақыттарда сол жаққа өзі көп ұшып жүр. Сирияға да барды, Қатарға да барды, әсіресе Сауд Арабиясына көп барады. Сондықтан енді мүмкін болса әрі қарай да дрон шабуылы үдей беретін болса, әрине Ресей тек қана күштің тілін түсінетін мемлекет. Оған ешқандай да Трамп тікелей әсер ете алмайды, басқасы да тікелей әсер ете алмайды, Европа да әсер ете алмайды. Тек қана өзінің экономикасы құлдырай бастайтын болса, ал құлдырап жатыр. Ішкі өңірлеріне Украинаның дрондары бірінші рет тарихта 1800 шақырымды еңсеріп барып, Урал өңіріндегі Екатеринбург, Челябинскте көп зауыттарда одан әрмен атқылай беретін болса, әрине Ресей соғысты тоқтатуға амалсыздан мәжбүр болады. Сондықтан Сауд Арабиясы бұл ретте тамаша делдал рөлін атқарып жіберу әбден мүмкін, енді оны уақыт көрсетеді. Қазір енді Иран-Израиль ақш арасында да соғыстың қайта басталу қаупі өте жоғары. Үшінші әуе тасымалдайтын үлкен алып кемесі, авианосец деп аталады. Осындай кеме, үшінші кеме қазір сол таяу шығысқа қарай жетті деген ақпарат бар. Яғни Трамп та дәл осы жексенбіде тіпті соғысты бастап кетуі мүмкін. Бірақ енді оны уақыт көрсетеді, бәрін анықтап отырамыз. Және 40 жыл толған туралы айта кеткім келеді Чернобыльдің. Мен өзім Чернобыльде бірнеше рет болған адаммын. Оның ішінде ең алғаш осы Чернобыльде барған кезде үлкен аумақ қой, үлкен аумақты менімен бірге 19 басқа да шетел азаматтары болды. Бейбіт күнде Чернобыльге ағылған адамдардың қатары өте көп болатын. Әсіресе Европадан, мен сияқты Қазақстаннан келген азаматтар өте көп. Сондықтан болған енді бейбіт күнде. Қазір Чернобыльге кіру мүмкін емес, соғыстың жүріп жатқан кезеңі. Чернобыльге де орыстардың оғы тиген, өте үлкен экологиялық катастрофа болуы мүмкін екен барлық әлем тік тұрып айтқан кезде ғана Ресей ол жаққа қаруды жіберуді қойған болатын. Жалпы қазір Ресейдің қолында Запорожье атом электростанцияларында басып алған. Сондықтан да террористің қолында тұрған сияқты дүние, оны атып жіберетін болса, не болмаса қандай да бір зақым келетін болса, ол тек қана радиация болтын білесіздер, ол бірде былай, Европаға да төніп кетуі мүмкін. Европа оны жақсы біледі. Сондықтан да Ресейге өте қатаң түрде жауап айтқан. Осындай Чернобыль сияқты, Запорожье сияқты жерлерге оғыңды жіберме, әйтпесе көресің деген сияқты ескертулер болған шығар. Енді тікелей дәл қазақша өстіп айтпаса да, әрине Ресейге осындай қатаң ескертулер болғаны анық. Сондықтан да енді биыл 86 жылда болған оқиға 40 жыл толыпты Чернобыльде. Сол Чернобыльді көріп
әртүрлі үйлерін аралап жүрген кезде Припять деген қаланы да білесіздер. Чернобыль енді ғана жұмысын жаса бастаған кезде Припять деген қаланың өсіп өңіп үлкен үйлері салынып, балақайлар алаңы салынып, ол қала қазір призрак, яғни елес қаласы, ештеңе жоқ. Сол жерде мен Назарбаевтың суретін көрген едім. Сол кезде гидтен сұрадым, мына сурет қайдан жатыр? Сол кезде Припять деген қаланың енді салынып гүлденіп тұрған кезеңінде Назарбаев барған екен. Біздің елбасы, тұңғыш біздің президентіміз сол жерде барған екен Назарбаев. Сол да Припять қаласын көрген кезде мен де осындай қала салғым келеді деп, Астананың салу туралы ой осы Припять қаласынан кейін туған екен деді маған гид. Енді оның анық-қанығын әрине Назарбаевтың өзі ғана білетін шығар, бірақ гид осындай ақпарат айтты. Сол Чернобыльге 40 жыл толғаны туралы енді түрлі репортаждар жасалып жатыр. Көбінесе қай жерден қателік, әрине бұл атом электростансасында болған өте үлкен қасірет, қазір мүмкіндігінше жазылу керек. Бұл да Кеңес одағы тұсында болған. Украинаға орасан зор экологиялық катастрофа келген, тек қана Украинаға емес, оның маңындағы елдерде. Сондықтан әрине Чернобыль тақырыбы менің ойымша әлі толық зерттелген жоқ. Оған біздің де азаматтардың оны өшіруге барынша атсалысқан, және бұл туралы да біз көп ақпарат біле бермейміз. Оны әрине көбінесе журналистер тарапынан да жариялауы тиіс деп есептеймін. Ал енді Украина, Ресей, Иран, Израиль ақш арасындағы соғысты біз әрі қарай бақылап қарап отырамыз. Қазір енді Зеленскийдің Сауд Арабиясында қайта-қайта бара берген бір нәтиже береді деген сенім мол. Өйткені соңғы Ресейдің дрондарын Украина тарапы атып түсіріп жатса да, бейбіт азаматтардың өлімі әлі тоқтаған жоқ. Енді Украина бейбіт азаматтарды атқылай бастайтын болса, әрине Ресей тарапы бәлкім ойланар, бірақ Ресейге адам шығыны ол сағатты маңызды емес. Өйткені түрлі ақпарат бойынша айына 50 мыңға жуық әскерінен айырылып жатқан туралы мәлімет бар. Олай болса, менің арнама жазылып қойыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, мүмкіндігінше досыңызға жіберіп қойыңыз осы видеоны. Ана тілдегі ақпараттың алға қарай жылжуына септігіңізді тигізіңіз осылайша. Ал мен сіздерге келесі кездескенше деймін.